Эфирде бірінші қарғанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев. Армысыздар. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Қаламызда 4-ші қабаттан құлап түскен 3 жасар сәби аман қалды. Облысымызда ұлттық бірыңғай тестілеу бойынша 125 сауалдың екеуіне ғана дұрыс жауап қаталмаған мектеп түлегінің қателігіне де. Аймағымыз бойынша ең жоғарғы бал жинаған бойжеткенге түсініксіз сұрақтар кездесті ме? Бұл жайында сәлден соң мен Гүлназия Мирханқызы баяндаймын. 11 жылдық білімін 3 сағатта дәлелдейтін сынақ кеншілер аймағында да өз мәресіне жетті. Облысымызда 5000 оқушы арасынан ең жоғарғы көрсеткішті Дарын мектебінің түлегі Камила Мусина жинады. Ол 123 сауалға дұрыс жауап беріп, алтын белгіні ақтап шықты. Камила Мусина 7-ші сыныптан бері Дарын мектебінде оқып келеді. Физика мен математика фәндерін тереңдетіп оқытатын білім ошағы биыл 37 бала шығарды. Соның 10-ы халықаралық олимпиада сайыстарынан жеңіспен оралып, ұлттық бірыңғай тестілеуден босатылған көрінеді. Ал Камилаға ондай мүмкіндік бұйырмаса да, жастарын өз күшімен, ізденісімен алғамтылып отырған. Алтын белгі иегері әр шыққан белесін мұғалімдерінің тәлімімен ұштастырады. Содан бері 5 жыл бойы мен осы мектепте көп жұмыс жасап, осындай жетістікке жеттім. Сол үшін мен өз ұстаздарыма жалпы осы мектепке алғысым шексіз, себебі сол кісілер болмаса мен мұндай жетістікке жетпес едім. Екінші анасындай болған сынып жетекшісі Роза Жұманова шәкіртімнің үмітімді ақтайтынына сенімді болдым дейді. Өйткені ол мектеп бағдарламасынан бөлек ұстазының қосымша тапсырмаларын орындап, барлық қиын сауалдарды кітаптан іздеген. Мектебінің мақтанышы тек үздік емес, қоғамдық жұмыстарына да етене араласқан екен. 7-ші кластан бері ол осы жаратылыстану физика математика бағытында оқып өзінің білімін көрсетіп келе жатыр. 7-8-ші класта юниорлық олимпиада халықаралық қатысып күміс медальдің жүлдегері болды. Одан кейін де түрлі халықаралық интернет олимпиадаларында жүлдегері болып отыр. Жалғыз пән бойынша емес, ол өзі өнер жағынан да, би жағынан да сол халықаралық дәрежедегі дипломдардың иегері. Сондықтан біз Камиладай болған оқушымызды мақтан тұтамыз. Дәл осылай шектеулі 3 сағатта Камила 125 сауалдың 123-іне дұрыс жауап қатқан. Оқудан озат ол ұлттық бірыңғай тестілеуге 5 жыл дайындалғанын айтады. Биылғы жылы да сынақта түсініксіз сауалдар болғанын Камиланың ұстаздары да жасырмады. Математика және физика пәндерінде тіпті дұрыс жауап нұсқасы да болмаған. Оқушылар келесі күні апелляцияға жүгініп, өз ұпайларын қайта жаңғыртқан көрінеді. Ал білім министрі Аслан Саринжибовтың өзі жауабын таппаған Алматы сыра зауыты 1858 жылы ашылған көрінеді. Тарих беттерінде басылған цифрды Камиланың өзі айтып отыр. Ол мұқият оқсақ шешілмейтін түйін жоқ дегенді алға тартты. Ол ешқандай аспаннан алынған сұрақ емес, кітапта бар сұрақ. Тек қана кітаппен дұрыс дайындала білсең, өзіңе керекті ақпаратты дұрыс қабылдап алатын болсаң, онда кез келген сұраққа жауап беруге болады. Осылайша Дарын мектебі өз дарындарымен үздік үштікке кіріп үлгерді. Ұстаздың еңбегі ақталды дегенде осы болар. Естеріңізге сала кетсек, аймағымыз бойынша 5000 оқушы арасындағы бәйгенің көшін бағындырған Камила болашақта дәрігер болуды армандайды. Білікті маман атану жолында түлекке әлі 9 жыл бұдан да көп еңбектену қажет. Ендеше сәт сапар тілейміз. Гүлназия Мирханқызы, Қайрат Рашитов, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Адам сенгісіз оқиға қаламыздың Майқұдық ықшам ауданында 4-ші қабаттан құлап түскен 3 жасар сәби аман қалды. Асылхан Есенгелді мамырдың 28-і күні үлкендердің қарауынсыз қалған көрінеді. Бала 4-ші қабаттағы пәтердің терезесіндегі торға сүйеніп отырамын деп төменге құлап кеткен. Салдарынан бір аяғы зақымданған. Бүлдіршіннің құлағанын бірінші болып көрген көршілері дереу жедел жәрдем шақырған көрінеді. Ал Асылханның анасы болса теледидарда көрсетілетін қисынсыз мультфильмдердің кесірі дейді. Өйткені 4 жасар балған үлкеннің жоқтығын пайдаланып, өрмекші адамды сомдамақшы болыпты. Келе жатқанда уже көршілердің бәрі олап шыға жатыр баланыз. Құла 4-ші жылдан бала құлады деп. Сразу енді жүрегін дүрете түседі, сол өз балам екен деп бәрі өтесін, кімді болса да, қайсы бала болса да. Содан скорый шақырды көршілер.
Қарағандыда даладағы ағын суды тазаламай ішу мүмкін емес. Себебі қоршаған орта ластанған. Ауа мен суға зауыт фабрикадан шығатын улы газдар мен ауыр металдар араласып кеткен. Ал Евней Бөкетов атындағы университетінің химия ғалымдары ауыз суды жоғары дәрежеде тазалайтын жаңадан құрылға ойлап таптық дейді. Ғалымның айтуынша, Қарағандыда таза ауыз суды пайдалану үшін әлі де бірқатар жұмыстар атқару керек. Евней Арстанлы Бөкетов атындағы университеттің ғалымы Александр Пудов бастаған химиктер ауыз суды тазалайтын жаңа құрал ойлап тапқан. Жасалған қондырғы бір сағатта 150 литр суды тазалай алады. Бүгінде екі компания ол қондырғымен жұмыс істей бастаған. Қарағанды тіршілік нәрін Ертіс Қарағанды арнасына алады. Және ол су өте қатты сулардың тобына жатады. Ал шетелдік құрылғылар бұндай суды толық тазалауға күші жетпейді. Қараған су мекемесі де ауыз суды толығымен тазалауға дайын емес дейді ғалым. Қарағанды судың құбырлары ескі. Қазір адамдар үйдегі суды тек арнайы тазалағыш құралдар арқылы ғана ішеді. Теміртаудағы зауыттардың экологиялық талаптарды сақтамауынан ағын су да улануда. Ал оны қазіргі қондырғылар толық тазалайды деп айта алмаймын. Ал Қарағанды су жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мамандары керісінше ауыз суды нормативті құжат бойынша белгіленген стандартпен таза күйде халыққа ұсынамыз дейді. Құбыр бойындағы 220-230 арнайы орнынан су алынып, химиялық, микробиологиялық паразитті тексерулер жүргізіледі. Бізде қатты су болғандықтан химиялық жолмен тазартылып, тиісті элементтер қосылады. Сонда мөлдір сұйықтық тым қатты да тым жұмсақ емес, орташа қалыпқа түседі. Бізде арнайы түрде сараптама жұмыстары жасалады. Мысалы, 1 литрде 3 миллиграмм эквивалентқа дейін жұмсақ су, 3-тен 6-ға дейін орташа қатты, 6-10-нан бастап жоғары болса қатты су болады. Бізде орташа деңгейде ұстаймыз, сондай-ақ адам ағзасына қажетті минералдар қосылады. Қаламызда Қарағанды су мекемесіне қарасты 16 километр су құбыры, 73 километр кәріз құбыры бар. Оның жартысынан астамы жаңартылған. Үстіміздегі жылы 60 километр су құбыры, 15 километр кәріз құбырлары полиэтиленді түрге ауыстырылады. 2013 жылы 72 километр су құбыры, 4 километрға дейін кәріз құбырлары ауыстырылған. Өткен жылы су айдау станциялары толық жөндеуден өтті. Және құбырларды жөндегенде асфальтты бүлдірмей, жаңа технологиямен жөндейді. Су иістенбес үшін абсорбент минералы қосылады. Дүкеннен сатып алған суда тиісті минералдар болмайды. Ал Қарағанды су мекемесі адам ағзасына қажетті барлық минералдарды ауыз суға қосып, судың құрамын реттеп отырады. Қазіргі таңда бұл суды қала халқы ішуге толық болады дейді мамандар. Жаңабек Нарф, Олжас Ғаббасов, Нұрсұлтан Исаев, Гаухар Әбдірахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен. Торговая марка «Галвин» представляет эконом-серия «Профиль Галтек» 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки «Галвин» и «Галтек» не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль «Галвин» – морозостойкий, надежный, прочный. Биыл Қазақстан қаржы полициясы органдарының құрылғанына 20 жыл. Осы күннің құрметіне орайластырылған салтанатты шарада облыс әкімі Бауыржан Әбдішев құттықтау сөзін айтып, қаржы полициясы департаментінің қызметкерлеріне құрмет грамотасы мен алғыс хаттар табыстады. Махаев Ернар Габдулович, начальник отдела.
Қаржы полициясы органдарының ардагерлері 8 мерейтойлық медальмен 20 грамтағы марапатталып, екі қызметкерге полковник және подполковник арнаулы атағы мерзімінен бұрын берілді. Кештің ашылу салтанатын құттықтау сөзімен бастаған облыс әкімі Бауыржан Әбішев аталмыш сала мамандарын жылы лебіздермен жаудырды. Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев атап айтқандай, сыбайлас жемқорлықпен күрес мемлекет пен қоғамның күнделікті жұмысының тұтас кешені болып табылады. Қоғам мен мемлекет мүддесін қорғау жолында жаңа жетістіктерге жете берулеріңізге шынайы тілектеспін. Сіздерге зор денсаулық, отбасыларыңызға амандық, баянды бақыт және еңбекте толағай табысқа жетулеріңізге тілектеспін. Мереке құтты болсын. Салтанатты шарада Ұлы Отан соғысы ардагерлеріне гүл шоқтары беріліп, республикаға танымал өнер жұлдыздары мерекелік кешті әсем әнмен өрнектесе, мың бұрала билеген бишілер де кеш қызығын аша түсті. Департаменттің 23 қызметкері Қазақстан қаржы полициясына 20 жыл медаліне ие болса, бір қызметкерге 3-ші дәрежелі мінсіз қызмет үшін атағы берілді. Қанат Артықбаев барлық сала қызметкерлерін жұмыла жұмыс жасауға шақыра отырып, еңбектеріне табыс тіледі. Будьте всегда рядом, любите, поддерживайте друг друга, ибо счастливая семья – это залог успеха и процветания жизни и трудовой деятельности каждого сотрудника финансовой полиции. От всей души поздравляю всех сотрудников финансовой полиции, а также их родных и близких с нашим общим профессиональным праздником. Желаю здоровья, семейного благополучия и высоких достижений в работе. Кеш соңы Қанат Артықбаевтың мекеме қызметкерлеріне Қазақстан қаржы полициясына 20 жыл мерейтойлық төс белгісін тағумен қатар бұқаралық ақпарат құралдарының ішінде баспасөз бен телеарна басшыларын марапаттаумен аяқталды. Мақсат Бисенаев, Олжас Кабасов, Ернұр Жомарт, бірінші қараған телеарнасы. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. 2014-2020 жылдары 27 миллиардты құрайтын облыстық және аудандық маңызы бар жолдар жөнделмек. Бұл жайында облыс әкімдігінде аймақ басшысы Бауыржан Әбдішевтің төрағалығымен өткен жиында мәлім болды. Басқосу барысында сондай-ақ автожолдар саласындағы инфрақұрылым жобаларының жүзеге асыру мәселелері де қозғалды. Әуелі облыс әкімі Бауыржан Әбдішев жиынды кадрлық өзгерістерден бастады. Аймақ басшысы осыған дейін Қазбек би атындағы аудан әкімінің орынбасары болып қызмет атқарған Даулат Ешкеевтің Қарағанды облыстық әкім аппаратында жетекшілік ететін мәлімдеді. Сөз тізгінін алған автомобильді жолдар басқармасының жетекшісі Абайділда Санаубаров Қазақстан Республикасы көлік жүйесінің инфрақұрылымын дамытудың және ықпалдастырудың 2020 жылға дейінгі мемлекеттік бағдарламасы жайлы мағлұмат берді. Сөзінше облыс көлемінде Астана Қарағанды Балқаш Алматы тас жолының қайта жөнделуіне қатысты жоба жүзеге асып жатқан көрінеді. Екінші 90-да конкурстарды өткізу жоспарда бар. Батпақ Баймырза мен Баймырза Теміртау аумақтарындағы жүргізіліп жатқан жөндеу жұмыстарына 4,5 миллиард теңге жұмсалмақ. Бірақ атқарылған жұмыстар тізбегіне аймақ басшысының көңілі толмады. Осыдан біраз уақыт бұрын Бауыржан Әбдішевтің сөз жүзінде берілген тапсырмалардың көбі іс жүзіне аспаған сыңайлы. Планировали везде постелить брусчатку. Халықтың сұранымы бойынша Октябрь ауданындағы көшелердің көбіне төсеніштерді салуды жоспарлаған едік. Бірақ тапсырмалар орындалмай жатыр. Қазіргі жұмыстарымыздың көбі қойылған талаптарға сай емес екені байқалып тұр. Алқалы жиында биылғы жылы 36 миллиард теңгені құрайтын республикалық, облыстық және жергілікті маңызы бар жолдардың жөнделетіні белгілі болды. Бұдан өзге 2000-нан асқан жұмыс орындарын құрып, тура 31 елді мекенді жөндеуден өткізу жоспарлануда. Кездесу соңында облыс әкімі автомобильді жолдарда кеткен ақауларды толығымен жоюға байланысты тапсырмаларды жүктеді. Мейрамгүл Салқынбаева, Мақсат Бесенаев, Гаухар Абдрахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. Балқаш Мысты өңір өлкесінде жастар саясаты жөніндегі басқармасының ұйымдастыруымен жұмысты жастардың аймақтық форумы болып өтті. Өткен жылы Теміртау қаласында болған жиынның жалғасы келер жылы Сәтбаевта орналмақ. Аталған кездесуде жастардың жұмыспен тұрғын үй мәселелері талқыға салынды.
Жұмысшы жастар мамандарының зор еңбегі арқасында Балқаш қаласы бүгінгі күні еліміздің реиндустрия орталығы, мемлекетіміздің экономикалық және саяси тірек болып табылады. Басқосудың да осы жерде өткізілгені бекер болмаса керек. Аталған форумның мақсаты жұмысшы жастардың өзекті мәселелерін анықтай отырып, оларды шешудің механизмін құру. Әр өңірден келген жастар Балқаш мыс зауытының тыныс тіршілігімен танысып, онда жылдар бойы тер төгіп келе жатқан жас мамандармен тәжірибе алмасты. Жас мамандарға енді жұмысқа келген соң 100% жұмысқа беріліп істеу керек. Уақытты, тиянақты. Одан кейін жұмыстан қорықпау керек. Сол өз адам жұмысын өзі ұнату керек. Шара аймақаралық интеграция форумында қол жеткен Алматы, Павлодар, Шығыс Қазақстан және Қарағанды облысының жастар арасындағы ынтымақтастықты нығайту және аймақаралық қарым-қатынасты дамыту үшін қолайлы мүмкіншілік. Шара шеңберінде облыстық жастар саясаты жөніндегі басқарманың жетекшісі мен Қазақмыс корпорация аралығында меморандумға қол қою рәсімі өтті. Ендігі кезекте жұмысшы жастардың қатарына көбеюге мақсат тартқан шара ұйымдастырушылары өз ойларымен бөлісті. Мақсат осы жұмыс жастар өзектігі мәселелерін талқылап, оны көзден көріп, арнайы болып, Балқаш мыс зауытына келу біздің басты бір себебінің осы. Сондықтан да бүгінгі таңда Балқаш мыс зауыты жастармен кездесіп, сөйлесіп, олардың өзектігі проблемасын қарастырып, шынында да әсіресе жерде қауіпсіздік ережесін сақтау керек екенін көзден көріп отыр. Форумда жастарды тұрғын үймен қамтамасыз ету, жұмыспен қамту сынды көкейкесті мәселелер бойынша сұрақтар да қойылды. Сонымен бірге облысымыз Шығыс Қазақстан, Алматы, Павлодар жастарымен тәжірибе алмасты. Жиналғандар осылайша аталған төрт аймақтың жастар арасындағы қарым-қатынас аясы кеңейе түседі деген сенімде. Аймазақ Атай, Нұрсұлтан Исаев, Гауһар Жұмабай, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аптаның басы дүйсенбіге келіп түскен жаңалықтардың реті осындай болды. Егерде қандай да бір қызықты ақпараттарыңыз болатын болса, 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше ағайын.